тарих ағай сәлем достар бүгінгі біздің тақырыбымыз жүсіп баласағұн туралы болады жүсіп хас хажиб баласағұни ақын ойшыл ғалым мемлекет қайраткері өмір туралы мәліметтер аз сақталған философия математика медицина астрономия астрология өнертану әдебиеттану тіл білімі тағы басқа ғылым салаларының дамуына зор үлес қосқан жүсіп баласұғұнидың есімі әлемдік әдебиет пен мәдениет тарихында құтадығу білік яғни құтты білік дастаны арқылы қалды жүсіп баласағұни бұл дастанын хижыра есебімен 462 жылы қазіргі жыл санау бойынша 1070 жылда жазып бітірген дастанды хандардың ханы қарахандар әулеті мемлекетінің негізін салушы Сөлемен арслан ханға тарту етеді сол үшін хан өз жарлығымен жүсіп баласағниға хас хажиб яғни бас уәзір немесе ұлы кеңесші деген лауазым берген екен дастанның бізге жеткен үш нұсқасы бар біріншісі гарет қаласында 1439 төрт жылы ә, көне ұйғыр жазуымен қазіргі ол вена қаласындағы корольдік кітапқанан сақтаулы екіншісі 14 төртінші ғасырдың бірінші жартысында египетке араб әрпмен яғни каир кадевит кітапханасының қорында ә, көшірілген екен ал наманған қаласынан табылған үшінші нұсқа 12 екінші ғасырда араб әріпімен қағазға түсірілген бұл қол жазба ташкенттегі шығыстану институтының қорында сақталы отыр. ғалымдар осы үш көшірме нұсқаның әр қайсына тән өзіндік ерекшеліктер жинақтай отырып құтты білік дастанының ғылымның негізделген толық мәтінін жасап шықты венгер ғалымы гермен вамбери құтты біліктің бірнеше тарауынан немі, немістіліне тіліне аударып 1870 жылы инсбург қаласына жеке кітап етіп бастырып шығарды бұл ә, шығарманы зерттеу ғылымның мәтінін дайындау және аударма жасаусымен орыс ғалымы Радылов 20 жыл бойы айналысқан түркия ғалымдары ә, 1942 43 жылдары құтты біліктің үш нұсқасында Стамбулдан үш том кітап етіп шығарды құтты білік дастаны орта ғасырларда бүкіл түркі әлемінің түсінікті болған қарахан әулеті мемлекеті түріктердің тілінде жазылған оны каримов өзбек тіліне гребнев пен иванов орыс тіліне егеубаев қазақ тіліне бір топ аудармашылар ұйғыр тіліне аударған екен құтты білік дастаны белгілі бір мағынада елдегі атазаң, яғни конституция қызметін атқарған дастанның басты идеясы төрт принципке негізделген біріншісі мемлекетті дұрыс басқару үшін қара қылды қақ жаратындай әділ заңның болуы автор әділдіктің символдық бейнесі ретінде күн туды патшаны көрсетеді екіншісі бақтаулет мәселесі патшаның уәзірі айтолды бейнесі арқылы жырға қосылған құтты білік дастаны орта ғасырларда бүкіл түркі әлеміне түсінікті болған қарахан әулеті мемлекеті түріктерінің тілінде жазылған жүсіп баласағұн құтты білікті мың жылдары Баласағын қаласында бастап 18 айдың ішінде қашқар қаласында аяқтаған екен жүсіп баласағұнүйдің үйдің білігінде өмір мәні пайындалып, жалпы адамзаттық рухани байлықтар мұра дін этика өнер және даналықтың мәні сараланған құтты білік дастанының сюжеттік желісі негізінен шығарманың бас қаһармандарының өзара әңгімесінен сұрақ жауаптарынан бір біріне жазған хаттарынан тұрады төрт түрлі ізгі қасиетінің символдық көрінісін көрінісі ретінде бейнеленген негізгі төрт қаһарман қоғамның көкейкесті мәселелері туралы әңгімелеседі мұндай сұхбатта олар ел басқарған әкімдер қандай болу керектігін оқу білімнің қажеттілігін әдептілік пен тәлім тәрбие мәселелерін ә, дидактикалық философия тұрғыдан сөз етеді мәселен ақын әдептіліктің алуан түрлін жырлай келіп солардың ішінде ең бастысы тіл әдептілігі деген түйін жасайды көптеген оқырмандар осындай үлкен том том кітапта не туралы жазылған ішінде не бар деген сұрақтарға жауап бере алдым деп ойлаймын құрметті достар осымен біздің бағдарламамыз аяқталды өздеріңіз әдеттегінде лайк басуды ұмытпаңыздар және асындағы комментарий бөліміне өздеріңіздің ой пікірлеріңізді қосатын дүниелер болса соны жаза отыруды ұмытпаңыздар сау болыңыздар